Бүгін Жамбыл облысынан су тасқыннан зардап шеккен өңірлерге азық-түлік және бірінші кезектегі қажетті заттардан жығылған гуманитарлық көмек жөнелтілді. Жүк көлігінің жалпы саны 17. Игі іске аймақтағы барлық аудандар жұмылған жұдырықтай бірігіп өз үлестерін қосты. Су тасқыннан зардап шеккен өңірлерге облыстан тағы да гуманитарлық көмек жөнелтілді. Игі бастамаға жамбылдықтар аянбай атсалысып жатыр. 140 тонна пияз, одан бөлек жаңағы тамақтардан бірінші қажетті товарларды дайындадық. Соған енді айта кетейік, соны біздің дайындап атқанымызды естіп, айтқым келетіні, біздің жергілікті тұрғындардың өздері де көмектесіп жатыр. Естеріңізде болса, су тасқынына байланысты 10 өңірде төтенше жағдай жарияланған болатын. Бұл Абай, Ақтөбе, Қостанай, Павлодар, Ақмола, Атырау, Қарағанды, Ұлытау, солтүстік және батыс Қазақстан облыстары. Бүгінде сол өңірлерге аймақтан 17 көлік аттанды. Мынау халқымызда осындай қайғылы жағдай болып жатыр. Соған сыртта қалмас үшін мұғалімдердің көмегі, ортадан шығарып ақша жинап, гуманитарлық көмек көрсетіп тұрмыз елмен қатар. Жамбылдық жұртшылықта мұнымен тоқтап қалмай, алдағы күндері тағы да көмек береміз деп отыр. Дәурен Доғдырбай, Айқын Ақпарат.